Тікелей эфирде ақпарат студияда Алла Гаврина, сурдоудармада әріптесім Самал Нұрым, қайырлы күн. Елде омикрон штамы күш алып келеді, а коронавирустың жаңа түрі бүкіл өңірге таралды. Сол себептен де тәуліктік көрсеткіш күрт өсіп жатыр. Бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният мәлімдеді. Соңғы айда коронавирус 20 есе өсіп, Түркістаннан басқа өңірлердің бәрі қызыл аймаққа өтті. Әсіресе екі мегаполис Нұр-Сұлтан мен Алматы және Қарағанды облысында сырқаттану деңгейі күрт өсті. Коронавирусқа шалдыққандардың 60%-дан астамы осы үш аймақта. Бірақ жаңа штам көп жағдайда жеңіл және симптомсыз өтеді. Ауырғандардың дені, яғни 80%-ы амбулаторлы ем қабылдап жатыр. Науқастарды үйде емдеген үшін дәрігерлерге үш жалақы көлемінде қосымша үстемақы төленеді. Бірақ дерт дендегенмен елде ревакцинациялау баяу. Екпенің қосымша дозасымен халықты қамту 30%-ға да жеткен жоқ. Премьер-министр бұған жұмысына салғырт қараған әкімдерді кінәлады. Атыраудағы теңіз кенішінде эпидахуал күрт нашарлады. Екі күннің ішінде 127 жұмысшы індетке шалдықты. Бүгін 101 жұмысшыдан вирус анықталды. Сол себепті санитарлық тәртіп қатаңдатылды. Қазір кен орны аумағындағы стационарда 500-ге жуық адам емделіп жатыр. Кеніштегі медициналық мекемеде қосымша 1000 төсек орын дайындалды. Жалпы өңірде де жағдай мәз емес. Соңғы тәулікте 322 қала тұрғыны індетке шалдықты. Қазір 2500-дай адам үйде емделуде. Сонымен қатар инфекциялық ауруханалар бас аяғы 730 науқас жатыр. 109-ы жүкті әйел, 25-і бала, 11 пациенттің жағдайы ауыр. Қазір облыста барлығы 250 мыңдай адам вакцина салдырған, 13 мыңнан астамы вакциналаудан өтті. Елімізде эпидахуал күрделі, вирус әсіресе балалар арасында көбейіп бара жатыр. Мәселен, тек солтүстік Қазақстан облысының өзінде оқу жылы басталғалы 1251 оқушы ауырған. Басқа аймақтарда да жағдай мәз емес. Мәселен, Жамбыл облысында коронавирус жұқтырғандар саны өткен аймен салыстырғанда 7 есеге өскен. Аймақта соңғы тәулікте 257 адам індетке шалдыққан, ал жыл басынан бері 400-ге тарта оқушы ауырған. Ал Ақмола облысында науқастарға арналған төсек саны ұлғайтылмақ, себебі індетті жұқтырғандар күрт көбейіп жатыр. Инфекциялық ауруханалардағы орындарды 870-тен біртіндеп 1100-ге жеткізу жоспарланған. Қазір 420 науқас ем қабылдауда, оның 24-ті жан сақтау бөлімінде жатыр. Ақтөбе облысында да жағдай күрделі. Өткен тәулікте облыста 285 адамнан коронавирус инфекциясы табылды. Қазір 7 адам жан сақтау бөлімінде, 1500-нан астам науқас үйде ем қабылдап жатыр. Инфекциялық ауруханалардың жартысы толған. Үкімет елдегі әлеуметтік экономикалық ахуалды тұрақтандыру жөніндегі жобаны бекітті. Жедел іс-қимылдар жоспарында 51 іс-шара қамтылған. Қатарында қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қалпына келтіру, әлеуметтік мәселелер, бағаның негізсіз өсуіне жол бермеу, халық пен кәсіпкерлікті қолдау әрі ұйымдастыру, қаржы мәселелері бар. Әлеуметтік мәселелер бағыты бойынша 10 іс-шара іске асады. Нақтырақ айтсақ, жарақат алған орган қызметкерлеріне өтемақы төленеді, қаза тапқан азаматтардың отбасыларына көмек көрсетіледі, бизнес пен халыққа борыш жүктемесін азайту шараларда қолға алынбақ. Мұқтаж азаматтарға тұрғын үй көмегін көрсетудің жаңа тәртібі мен тетігі енгізіледі. Сонымен қатар төтенше жағдай кезінде құқықтық тәртіпті қамтамасыз еткен қызметкерлерге 150 мың теңгеден сыйақы берілді. Жоспарды іске асыру барысында бірінші кезекте қаза тапқан азаматтардың отбасылары мен зардап шеккендерге көмек көрсетіледі. Сондай-ақ күштік құрылымдар мен азаматтық қорғау органдарының қызметкерлеріне де тиісті мемлекеттік қолдау көрсетілетін болады. Жоспардағы ішкі істер министрлігіне қатысты тармақтардың барлығы өте маңызды, әрі олар сапалы жедел орындалуы тиіс. 2025 жылға қарай еліміздегі инфляция деңгейі 3-4% деңгейінде болуы шарт. Мемлекет басшысы жуырда өткен мәжіліс отырысында үкіметтің алдына осындай міндет қойған. Бүгін ұлттық экономика министрі бұл межеге жетудің жоспарын жариялады. Ең әуелі биыл қымбатшылықты болдырмау үшін көктемгі егіс жұмыстарына қаржыландыру ұлғайтылып, субсидиялау жұмысы жетілдірілмек. Екіншіден, көмір мен коммуналдық қызметтердің бағасын реттеу жоспарланып отыр. Үшіншіден, монополияға қарсы күрес күшейіп, мұнай өнімдерін арғындағы делдалдар қысқартылмақ. Былтыр қыркүйек айында ресми инфляция деңгейі 8,9%-ға дейін жеткен, желтоқсанда 8,4% болды. Премьер-министр Әлихан Смайылов бұл көрсеткіштің әлі де жоғары екенін айтып, шұғыл шараларды күшейтуді тапсырды. Бәсекелестікті қорғау агенттігі монополияға қарсы шара қолдану және делдалдық схемаларды тексеру бойынша жұмысты күшейту керек. Біз жауапсыз сатушылар мен алып сатарларға
бағаны негізсіз өсіру есебінен пайда табуға жол бермеуіміз қажет. Ауыл шаруашылығы өнімдерін сыртқа сатуға шектеу қою керек. Премьер-министр Әлихан Смайылов үкімет отырысында алдымен ішкі нарықты қамтамасыз ету қажеттігін айтты. Ауыл шаруашылығы министрі ішкі нарықты толтыру үшін бірқатар жұмыстардың пысықталып жатқандығын жеткізді. Биыл 1 шілдеге дейін күнбағыс пен күнбағыс майы экспортына шектеулер енгізіледі. 3 ай картоп пен сәбіз экспортынан ірі қара мал мен ұсақ малды 6 ай сыртқа шығаруға тыйым салынады. Сонымен бірге алдағы уақытта нан бағасы тұрақталуы мүмкін. Әлеуметтік нан өндіру үшін өңірлерде астық құнын субсидиялау мәселесі қарастырылып жатыр. Прокурорлар өтініші бойынша ереуілге қатысқан 676 адам қамақтан босатылды. Елдегі тәртіпсіздіктер бойынша барлығы 8354 әкімшілік іс сотқа жеткен. Бұл туралы бас прокурордың аға көмекшісі Азамат Сарғазин орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлім етті. Елдегі тәртіпсіздіктерге байланысты ауыр және аса ауыр қылмыстар бойынша 695 сотқа дейінгі тергеу басталды. Олардың ішінде 44 терроризм актілері бойынша, 15 кісі өлтіру бойынша, 6 іс насихаттау фактілер және билікті басып алуға шақыру бойынша қозғалған. Күдікті ретінде 780 адам ұсталды, оның 695-ін сот қамақ қалды. Прокурорлардың өтініш хаттары бойынша 676 адам қамақтан босатылды. 344 адамның айыппұлы ескертуге ауыстырылды. Прокурорлардың жазаны жеңілдетуге және айыппұлды ескертуге ауыстыруға бағытталған 738 өтініш хаттары қаралу үстінде. Алматыда құрылыс дүкенін тонаған ер адам ұсталды. Әуезов аудандық полиция басқармасы 41 жастағы тұрғынның қаладағы ірі құрылыс супермаркетін тонауға қатысқанын анықтаған. Күдікті жауап алу кезінде бұл қылмысын мойындады. Оның жеке көлігін тінту кезінде ұрланған құрылыс материалдары мен құралдар табылған. Күдікті қамауға алынды. Алматы комендатурасының хабарлауынша, террорға қарсы операция басталғаннан бері қалада лаңкестік, тонау және басқа да қылмыстар жасады деген күдікпен 2748 адам ұсталған. 131 бірлік атыс қаруымен 4179 оқ дәрі тәркіленді. Айта кетейін, Алматыда қаңтардың 6-сынан бастап терроризмге қарсы арнайы операция жүріп жатыр. Алматыда бүлік көзінде бір күнде 145 адамға операция жасалды. Бұл бір ғана орталық қалалық клиникалық ауруханасында жасалған отаның саны. Дәрігерлердің сөзінше, тәртіпсіздік кезінде медициналық мекемеге 191 адам түрлі жарақатпен түскен. Бір дәрігер 12 отаға кіріп шыққан. Науқастардың көбі бас және кеуде тұсынан жарақаттанған. Пациенттердің жартысы шұғыл медициналық көмек көрсеткеннен соң амбулаторлық емделуге жіберілді. Мұндай көп операция соңғы рет 2 жыл бұрын Алматы маңында ұшақ құлағанда жасалған. Бұл күндері 9 кезекші бригада жұмыс істеді. Сол күні 145 операция жасалды. Соңғы рет пациенттер мұндай сан мөлшері ұшақ құлағанда болған. Бірақ ол күнмен салыстырғанда осы күндері бізде үлкен үрей болды. Атыстың дауысы, агрессиялы пациенттер келіп, олармен ілескен адамдар да болды. Қарулы күштердің марқұм болған офицері Сәндібек Қайыров 2-ші дәрежелі айбын орденімен наградталды. 35-ші гвардия десанттық шабуылдау бригадасы командирінің орынбасары Алматы қаласының әкімшілігін қорғау барысында қаза тапты. Ерлігі үшін берілген медаль оның жұбайына табысталды. Сәндібек Қайыров құрлық әскерлері әскери институты мен ұлттық қорғаныс университетін тәмамдаған. Қарулы күштерде взвод командирінен бастап десанттық шабуылдау бригадасы командирінің орынбасары лауазымдарына дейін қызмет атқарған. Еске алуға келгендер саналы ғұмырын отан қорғауға арналған офицердің ерлігі жас ұрпақтың жадында мәңгі сақталып қалады дейді. Сәндібек Ғалимоллаұлы қызметтің барлық сатысынан өткен білікті жұмыс атқарған офицер болатын. Ол еш қиындыққа қарамай өмірінің соңғы сәтіне дейін әскери борышына адал болды. Оның жарқын бейнесі барлық әріптестерінің, достары мен жақындарының есінде мәңгі сақталып, болашақ отан қорғаушылар үшін үлгі болып қала бермек. Австралияда бүгін коронавирустан өлім жітім көрсеткішінің рекордтық деңгейі тіркелді. Соңғы 24 сағатта індеттен 77 адам қайтыс болған. Ауруханада жансақтау бөлімдерінде ковидке шалдыққан науқастар саны күрт артты. Жағдайды елде омикрон штамының жылдам таралуы ушықтырып отыр. Денсаулық сақтау өкілдерінің мәліметінше індеттен жан тәсілім еткендер арасында 4 марқұм ғана 3-ші екпе салдырған екен. Билік тұрғындарға қосымша вакцина салу науқанын жылдамдатуды қолға алды.
Әлемде бренд маркалы мұнай бағасы 7 жылдан бері алғаш рет 87 доллардан асты. Лондон биржасында энергетикалық шикізат 0,54% қымбаттаған. Блумбергтің мәліметінше мұнай бағасының өсуіне Йемендегі көтерілісшілердің біріккен араб әмірліктеріне дрондармен шабуылдауы. Коронавирустың омикрон штамы сұранысты қатты төмендетпейді деген болжам себепші. Кейбір сарапшылар жыл соңына таман мұнай бағасы қазіргі деңгейде сақталатынын болжап отыр. Ал Goldman Sachs алдағы 2 жылда бренд маркасының бағасы 100 долларға жетуі мүмкін екен жоққа шығармайды. Сұйытылған мұнай-газды электронды сауда алаңынан тыс сатып алуға құқығы бар субъектілер көбейеді. Тізімді кеңейтуді көздейтін өзгерістер енгізілді. Мұндай құқыққа автогаз құю станциялары, газ желісі ұйымдары, газ толтыру бекеттері, газ толтыру станциялары ие болды. Бұл ішкі нарықты сұйытылған газбен үздіксіз қамту үшін жасалып отыр. Ведомствоаралық комиссия отырысында осы мәселе жан-жақты қаралып, бірқатар шешім қабылданды. Есеп комитеті Қазмұнайгаз компаниясының қызметін тексеру барысында 100 миллион теңгенің заң бұзушылықтарын анықтады. Бұл туралы мекеменің баспасөз қызметі хабарлады. Аудит кезінде бір адамның бірнеше лауазымды қызметті қоса атқарғаны белгілі болған. Осылайша Пысықай басшы 2 қызметтің айлығын алып отырған. Сондай Қазмұнайгаздың есебінен былтыр Түркістанда амфитеатр соғылған. Ауқымды құрылыс барысында 308 миллион теңгеге жуық қаржы үнемделген. Алайда ол қаражат қайтарылмай қалған. Сотқа дейінгі арызда соң бұл сома компанияның есеп шотына аударылғанын белгілі болды. Ақпанның 4 мен 20 аралығында Бейжіңде қысқы олимпиада ойындары өтеді. Байрақты бәсекеде бақ сынауға Қазақстан құрамасы қызу дайындап жатыр. Отандық спортшыларға тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш олимпиада чемпионы Владимир Смирнов сәттілік тілейді. Швецияда тұратын шаңғышымен әріптесім Нұрсұлу Қасым тілдесіп қайтты. Жылдың ақпаны Норвегияның Лилихаммерінде көктуымыз көкке көтеріліп, жаһан жұрты тұңғыш рет Қазақтың әнұранын тыңдады. Қысқы олимпиада ойындарында шаңғышы Владимир Смирнов 50 шақырымдық марафонда мәреге бірінші жетіп, тәуелсіз Қазақстанның қоржынына алғашқы алтын медальді салды. Өзін елін төрткүл дүниеге танымал еткен тарихи сәт чемпионның көз алдында. Ойының алдында Ресей құрамасын баспап келіп, маған жарысқа Ресейдің атынан шығуға, Ресейге көшуге ұсыныс жасады. Мен бас тарттым. Себебі Қазақстанда туып өскендіктен спортта жетістікке жетіп, отанымның даңқын шығаруды армандадым. Сол арманым орындалғанда төбем көкке бір елі жетпеді. Айтпақшы, олимпиададан бірнеше күн бұрын қазақстандық делегацияның жетекшісі Анатолий Құлназаров маған: «Владимир, мынада витамин көп жеп ал», деп елден қара уылдырық әкеп берді. Соны нанға жағып жеп алдым. Бәлкім елден келген сол қара уылдырықта менің жеңіске жетуіме сеп болған шығар. Төрт дүркін әлем чемпионы, олимпиада ойындарының төрт дүркін күміс және 2 дүркін қола жүлдегері 1999 жылы спорттық мансапты аяқтады. Біраз жыл Қазақстан биатлон федерациясын, Астана спорт клубын басқарды. Қазір жерлесіміз Швецияның Сундсвалл қаласында тұрып жатыр. Елдегі ахуалға елеңдеп отыратын жерлесіміз Бейжің олимпиадасына қатысатын қазақстандық спортшылардан үлкен үміт күтеді. Я знаю, что сегодня и во фристайле у нас... Фристайл, коньки, шорт-трек спорттың осы 3 түрі бойынша соңғы әлем чемпионаттарында біздің спортшылар кереме жетістікке жетті. Биатлон шаңғышыларды әдемі өнер көрсетіп жүр. Сондықтан Бейжің олимпиадасына қатысатын спортшыларымызға сәттілік тілеймін. Алға қойған мақсаттар орындалсын. Мен жерлестерімізді қолдау үшін Бейжіңге арнайы барамын. Скандинавия елдеріне Смирре деген атпен танымал Владимир Смирнов әлі күнге спортпен белсенді шұғылданады. Жары Валентинамен бірге 2 қыз өсіріп, 2 немере сүйіп отыр. Қазақстанның жетістігіне сүйсініп, кемшілігіне күйінетін жерлесіміз елде жастармен жұмыс істейтін кәсіби жаттықтырушылардың санын көбейтіп, болашақ чемпиондарды бала кезден тәрбиелеу қажеттігін айтады. Ел спортының дамуына өзі де қолдан келген көмекті көрсетуге дайын. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Швеция. Алматыда тұрмысы төмен 1000 отбасыға көмек көрсетілді. Орталық мешіттің бастамасымен ұйымдастырылған қайырымдылық шарасына бас муфти Наурызбай Қажы Тағанұлы қатысты. Күшіміз бірлікте деп аталған акция аясында көмекке мұқтаж отбасыларға азық түлік таратылады. Әр қорапта ең қажетті тағам түрлері салынған. Сондай Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Алматыдағы тәртіпсіздіктер кезінде көз жұмғандардың отбасына материалдық көмек көрсететінін жеткізді. Әзірге айтарымыз осы. Келесі топтама 17:00-де жүздескенше.